Жеңіс күні. Бұл халқымыздың ерлігі мен даңқының жарқын көрінісі. Оның анық бағасы мен маңызы біздің жадымызда мәңгі қалады. Жыл сайын мәңгілік алауы жанына сол сұрапыл соғыста қыршын кеткен боздақтарымыз бен жанқиярлық пен қан майданда ерлік көрсетіп, қаза тапқан есіл батырларымызды еске алып, гүл шоқтарын қойып тағзым етеміз. Себебі бұл біздің қадірлі ардагерлерге бейбіт өміріміз бен бақытты болашағымыз үшін білдірген алғысымыз. Бүгінде көзі тірі майдангерлердің жанкешті ерлігі мен ерен еңбегі ұрпақтан ұрпаққа өшпес үлгі өнеге екендігі сөзсіз. Я хорошо помню, когда нам объявили, что началась война. Через время мне принесли повестку на фронт. Я там была связисткой. Если только, не дай бог, я ошибусь на какое-то одно слово, может свой командир убить даже тебя. Работа была очень жестокая, опасная. Если до вечера дожил, значит, до утра еще можно ожидать, что будет живой. Соғыс болғанда 15-16 жастарда боларым, сөйтіп тылда жұмыс істедік. Біздің қасымызда судан кеккен сарға дейді, үлкен биік болады ол, қамыстан да биік. Соның ішінде жасырынған партизандар болды. Жамиға деген подружкам бар, екеумізді оны біліп алып, бір қой тұстап алып, сойып апарып береміз, бір нетеміз. Сосын маски тоқимыз, қолғап тоқимыз, сөйтіп көмектестік солдаттарға келген әйтеуір кемізге шейін. Үстіміздегі шешіп беруге дайын болдық. Солардың орнына өзімізді қойып қараймыз. Олар былай жатқанда, көптен былай басында көтер алмайды. Бір кісінің ішіп, ең болмаса бір тамақ ішіп тойғаны, я болмаса қолы жылынғанында сол, ай Алла, бұны тоқсан кісіге рахмет деп мүмкін айтқан болар. Міне мен мұқтажым жоқ, денім сау. 98 міне майда толды, бір 20 күн қалды менің 98-ге толуыма. Зимой мы бегали. Босяком. Снегу полно было, и босяком ходил. Под снегом картошку собирал, свеклу копал. И на плечи таскала, всю кучу положила. Вот так работал. Да, вот так мы в военное время жили, работал. Корейцы, русские, казах. Все одинаково. Я родилась и выросла в Казахстане. Хотя была длинная война, но все равно, как бы там ни было, я вернулась в Казахстан, потому что другого места лучшего нет. Я люблю свою страну и горжусь я ею. Казахстан – моя земля, нет ее роднее. Что нам Родина дала? Золотистые хлеба, птиц поющих голоса, голубые небеса, а еще поля и горы, необъятные просторы. Қай заманда да тыныш болған жақсы. Тыныш соғы. Тыныштықты адам өзі қолыменен істейтін зат қой енді. Соғыс жылдары кеңес әскері қатарына 1 миллион 200 мың отандасымыз шақырылды. Солардың ішінен 601 мыңы туған жерге оралмаған. 100 мыңнан астам жерлесіміз ерен ерліктер үшін медаль ордендермен марапатталды. Соғыс кезінде Қазақстан 30,8 миллион пұт астық, 14,4 миллион пұт картоп пен көкөніс, 15,8 миллион пұт ет, 3 миллион 194 центнер сүт, 17,6 центнер жүн, 2,5 миллион дана жылы киім және өзге де өнімдерді майданға жіберген. Қазақстандық тыл еңбеккерлері 110-нан аса жылқы, жаудан азат етілген аудандарға 500 мыңнан асатын мал жіберген. Бүгінде қатары күн санап азайып бара жатқан қарт майдангерлер мен тыл ардагерлеріне мемлекет тарапынан ерекше қамқорлық көрсетіліп келеді. Соғыстың аяқталғанына ғасырға жуық уақыт өтсе де, ешкім де ешқашанда ұмытылмайды. Себебі ер есімі ел есінде.